Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Қайыпберген Шадра. Бүгінгі видеода кездейсоқ таңдау генераторын таныстырғым келіп тұр. Ешқандай да тіркелуді қажет етпейді. Сайтқа кіресіздер де бірден жұмысыңызды жасап кетесіздер. Егер де қызықтырса, онда видеоның соңына дейін көріңіздер, менімен бірге болыңыздар. Кездейсоқ таңдау генераторымен қоса оқушыларды 2 топ, 3 топ деген секілді топтарға бөлуге болатын функциясы бар. Басқа да платформамен таныстырған видеом бар. Егер де соны көргілеріңіз келсе, онда описание бөліміндегі сілтемеге өтсеңіздер болады. Ал енді қазір таныстырғалы отырған платформаның атын айта кетейін, ол бізде pickerwhale.com деп аталады. Интернет желісіне поискқа жазамыз, энтерді басамыз, сонда алғашқы бірінші немесе екінші тұрған сайтқа кіретін боламыз. Сайттың көрінісі мінекей ашқан кезде осылай тұрады. Мына жерде введите текст здесь деген жерге, мысалға сіз оқушыларды таңдағыңыз келсе, оқушылардың аттарын жазып, энтерді басу арқылы келесі оқушылардың атын жазып өтсеңіз болады. Немесе бұл жерге, мысалға үй тапсырмасын сұрағыңыз келсе, мына жерге сұрақтардың тізімін жазсаңыздар да болады. Осылай мысалы адам атын жазып энтерді басасыз, немесе соны оң жағында тұрған плюс батырмасын бассаңыздар болады. Бұл жерге тек қана текст емес, сурет қоюға да болады. Мысалға танымал тұлғалардың суретін қойып, бұл кім деген секілді оқушылардан сұрасаңыздар болады. Ол үшін плюстің жанында тұрған неке изображениенің значогы бар, осыны басамыз да. Өзіңіздің компьютеріңізде сақталып тұрған суретті басып, открыть деген батырманы басасыз. Мен жай мысалы үшін мына бір суретті қоя салайын. Неке сурет қойылды. Осылай да тек қана суреттерден құрастырып жасасаңыздар да болады. Енді мына жерде тұрған адамдардың атауының жанындағы неке 6 точка тұр, осыны басып отыру арқылы орындарын ауыстырсаңыз болады. Одан кейінгі значокты бассаңыздар, дәл осы жазуды 2 рет қайталауға болады. Ал мында тұрған X бассаңыздар, бұл сұрақты немесе адам атын өшіріп тастасаңыздар болады. Ал мына значок арқылы сұрақтардың орнын алмастырып тастауға болады. Мына сары значокты басу арқылы неке мына оң жақтағы ақ экранға тағы да керекті ақпараттарды жазып, добавить список дегенді бассаңыздар, полный барлығын осы арқылы да адамның атауын, сұрақтарыңызды тағы жаза берсеңіздер болады. Ал енді оң жақтағы 3 точканы бассаңыздар, изменить заголовок и описание деп тұр. Осы дайындаған жұмысыңыздың атауын, описаниесін жазсаңыздар болады. Енді ол өздеріңіз үшін аса маңызды емес. Мысалы заголовокқа 7-ші А сынып деп жай жаза салайын. Описаниеге мысалға тарих сабағы деген сияқты әйтеуір бір жазуларды өздеріңізге керек десеңіздер, жазып сохранить батырмасын бассаңыздар болады. Ал енді мында тұрған көздің значогын басамыз, сол кезде бүкіл данные оң жаққа қарай скрит етіледі. Одан кейін спин деген батырманы басамыз. Неке таңдау жадыра деген нұсқаға түсті. Осы жерден скрит выбор дегенді бассаңыздар, осы мысалы қойған сұрағыңыз немесе оқушының атауы өшетін болады мына тұрған списоктан. Одан кейін ол оқушыны қайтадан таңдамайтын боласыз. Енді мына жерде делиться деген батырманы бассаңыздар, астында создать ссылку для общего доступа деп тұр. Соны бассаңыздар, осы жасаған жұмысыңыздың сілтемесі шығады. Соны көшіріп алып, мысалы Word документке сақтап қойсаңыздар дұрыс болады. Себебі бұл сайтта сақталынбайды. Бұл жасаған жұмысыңыз, себебі сіз тіркелген жоқсыз, яғни бұл сайт тіркелуді қажет етпейді. Сол үшін осы сілтемені көшіріп алып, Word бағдарламасын сақтап қойыңыз. Келесі жолы жай ғана сол сілтемені көшіріп әрі қарай жұмыс жасай бересіз. Мінекей бар жоғы осы. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, әдеттегідей лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп, видеоны достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Және де осыған ұқсас тағы да видеоларды шығарғанымды қаласаңыздар, онда комментарийге тағы да сөзін жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Қайыпберген Жадыра, келесі видеода кездескенше.